Исмим Баян Кали, Нур-Султан қаласындағы Қазақ ұлттық өнер университетінің түлегімін. Қазіргі таңда Нартабек Жанов атындағы Академиялық театрдың артисімін. Пирос телеканалында диктор қызметін атқарамын, яғни ПТК-ның әрбір видеолары менің даусымнан басталады. Қазақстан Республикасының жұмыссыздықпен күрес министрлігі еліміздің мобилографиясының атасы атанып кеткен Қыран Талапбекті сотқа бермек. Қазақстан видеолардың ішінде маған ең ұнайтыны Қызылорда қаласында нәрестенің аты Ковидбек деп қойылғаны жөніндегі видео. Қызылорда қаласында жаңа туған нәресте ерекше есімге ие болды. Азат, Самит, Сезбек сияқты атаулы оқиғаның құрметіне қойылған есімдерде бұл нәрестеге Ковидбек есімі берілді. ПТК-ның видеоларының арқасында мені тұрмыстық жағдайда, салонда, дүкендерде мен даусымнан танып қалып жатады. Сол жағы қызық. Біздің видеоларға көпшілік халық сеніп қалып жатады. Оның себебі менің дикциямның анық болып, әдемі даусының арқасында деп ойлаймын. Менің атшоным Ислам Нұрмағанбетов. ПТК арнасында актермін және жетекшілік қызметін қосымша атқарамын. Вызып кеп түсті. Мен оған алло дедім. ПТК жаңалықтарының ішінде маған ең қатты ұнайтыны пожарныйлар туралы видео. Себебі көптеген жұлдыздар өздерінің статустарына салып жатқанын байқап, білдік халыққа өтіп жатқанын. Енді бұл видеода біз өрт сөндіруші жауынгерлердің қандай да бір қиыншылыққа қарамастан жұмыстарын абыроймен атқарып жүргенін білдіргіміз келді. Елімізде атақты адамдардың сілекейін сатып бастады. Есім Баймаханов Олжас, ПТК арнасында актер болып жұмыс жасаймын. Қызылордада жүрген кезде, басқа қалаларға съемкамен барған кезде көбісі танып жатады. Сіз анау ваннамен келсем жүретін бала емессіз ба деп, және жүгіріп бір адамға түсіп қалатын бала емессіз ба деп. Ол маған өте приятно. ПТК жаңалықтарында өзіме ұнайтыны Еко Хамаға түсірген видеомыз. Яғни 318 баланың машинасын жарып, дөңгелек жөндеуші болып жұмыс істеген ролім. Енді ол 319 машинаға келген кезде қарадым, баллондары Еко Гамма екен да. Енді оны мен жарамадым. Жарым десе де жарамайтын ем ол мықты баллондар ғой. Оның үстіне күнә ол деген. Иманым жібермеді менің тазасы. Неге десеңіздер, ол видеоға көп сеніп қалды. Ол дегеніңіз мен өз рөлімді шынайы жақсы ойнап шыққандықтан деп ойлаймын. Екіншіден, сол видеоның арқасында бізге бірінші рет бір жылға үлкен контракт ұсынылды. Еліміздің мектептерінде оқу бітір шаралары ауқымды өтіп жатыр. Еліміздің биылғы еңерекше түлегі қызылордалық Олжас Баймаханов. Мектепті нашар оқығаны үшін 14 рет орнынан қалған ол мектепті 30 жасында аяқтап отыр. Менің есімім Мақсат Әбді. Мен ПТК арнасында видеоға түсіремін, монтаж жасаймын. Оқыған мамандығым ақпараттық жүйелер. Мен оқу барысында осы саланы меңгердім. Өзіме қатты ұнайтын видео ол жұлдыздардың түкіріктері жайында. Біздің бір танысымыз отырыста отырған кезде баламды Бәленшиев деген атақты адамға түкірттім деп мақтанған болатын. Сценарий соның негізінде құралған. Неге екенін білмеймін, осы видеоны монтаждау барысында барлық білгенімді қолданып, білмегенімді интернеттен қарап, бар күшімді салып әзірлеген болатын. ПТК арнасының болғанына қуаныштымын, себебі ол болмағанда мен білмеймін Қызылордада қай жерде жұмыс істейтінімді. Менің атшоным Абдиев Хани, ПТК арнасында режиссер сценарист қызметін атқарамын. ПТК жаңалықтарының ішінде маған ұнайтыны визитный карточка деп айтады ғой, алғашқы видеоларымыздың бірі қожалар туралы видео өзіме қатты ұнайды. Әрине бұл өте үлкен қуаныш. Араб атам бекер айтпаған, отан оттан да ыстық, ал Дубай одан да ыстық деп. Енді елімізді ата бабамыздың кіндік қаны тамған Дубайымыз сағындық. Бұл жақта енді мен қазақ тілі пәнінен сабақ бере алмаймын. Есесіне үкіметтің оралмандарға, жағдайы төмен отбасыларға беретін 4500 долларына енді бірдеңе қып өмір сүреміз енді. Ең бастысы отанымызға оралсақ болды енді. Себебі ол сценарийдің основасы осы шынайы өмірден алынған. Бір күнде мен Астанадағы досыммен сөйлесіп отырғам. Ол Өзбекстаннан көшіп келген қандасымыз. Сол досым Астанада өмірдің қиыншылығы жөнінде, жаңағы көшіп келгенде уәде етілген үйлерін ала алмай жатқан жөнінде, гражданствосын ала алмай жатқан жөнінде уәжін айтып, қайтадан Өзбекстанға көшкісі келетінін айтты да маған. Сонда мен, сен қандас болып Қазақстанға көшіп келмеу керексің, сен қожасың ғой, Арабияға көшіп баруың керексің ғой деп күліп, достар арасында болатын әзіл ғой. Себебі мен өзім де қожам. Осы әңгімені основаға алып мен сценарийін жазған болатын. Ол видеода біз елімізде көптеген өзекті мәселелерді қозғадық. Оның бірі жаңағы қандастардың мәселесі. Себебі қандастарымыз жаңағы мирас айтқандай уәде етілген үйлерін ала алмай, гражданствоны ала алмай, сосын көптеген шеттетулерге кезікті олар. Сол жөнінде проблемаларды қозғадық.
Видеода актер бир сөзүндө айтат, "Казак тили пенинен сабак бере алмайм" деп. Бул жерде тил маселеси, казак тили өзүмүздөн башка эч кимге кажет эмес экенин, сонун өзү кулдырап баратканы козголот жана жа 42500 долларга бир нерсе алып өмүр сүрөмүз дейт. Сол кезде карантин периоду кези болотун, 42500 теңге бай бәрі біледі ғой, еш кімге жетпей жатты сол мәселені. Жалпы ПТК арнасының әрбір жаңалықтары, видеолары бір ретінде әзіл қосса, бір ретінде міндетті түрде өзекті мәселелерді қозғап тұрады. ПТК арнасы қазір даму үстінде, алда жоспарлар көп. Қазіргі таңда Инстаграмда 1-1,5 минуттық форматта видеолар шығып жүрсе, қазір мына техникамызды, оборудованиямызды ыңғайлап алсақ, бұйырса YouTube-та болашақта 20-25 минуттық бірнеше жаңалықтардан тұратын спорт жаңалықтары, ауа райы қызметі бар, полноценный жаңалықтар қызметі болатын жоспар бар. Көптеген телеканалдар айтпақшы, ПТК арнасы қосулы болсын.